Алматы қаласында ерекше үйлер көп ақ. Солардың бірі менің жадында тұрған Әбілхан Қастеев өмір сүрген үй. Бұл қазір мұражайға айналған. Көзі көргендердің айтуы бойынша бұл шаңыраққа қонақ ізі суымаған екен. Бізде осы қара шаңыраққа қонақ болып келіп қалдық. Үйдің құрылысы 1956 жылы басталған. Қылқалам шебері бұл үйге 1958 жылы қоныстанып, өмірінің соңына дейін осы шаңырақты мекен еткен. Ғұмырының соңғы 15 жылын өткерген бұл үй 2014 жылы 17 қаңтардан бастап мемориалдық мұражай үйіне айналған. Осы үйге келгелі, кіргенен кейін 66 жылы бұл үй қайтадан жаңартылып, қалпына келтіріліп, 68 жылы қосымша шеберханасы салынып, сонда сол шеберханада 5 жылға дайғаны жұмыс істеген енді. Оның өзінде де біраз қиыншылықтар болғанын айтар кететін болсақ, енді мына орталық жылу жүйесіне қосылмай бірінші алғашта от жағылған. Кезінде Қастеев еліміздің барлық өңірін аралап, жүрген жерінде фотоға түсіру ісімен айналысқан. Бүгінде бірнеше құнды фотосуреттері мұра күйінде сақтаулы тұр. Суретшінің өзі түсірген фотоаппарат және фотосуреттерімен танысқыңыз келсе, Қастеев мұражайына келіңіз. Бенелі өнерінің атасы атанған Әбілхан Қастеев тұрған мұражай үйде өзінің қолданған ыдыс аяқтарымен бірге жиһаздары да сақтаулы тұр. Сонымен қатар біз қазір тұрған еңбек бөлмесінде Әбілхан Қастеевтің қыл қаламдарымен палитрасы сақталған екен. Әудемейтін қазақ жоқ дейтін болсақ, суретші Әбілхан Қастеев те тынығу үшін бір мезет қара домбыраны қолына алған екен. Мысалы, менің қолымда тұрған домбыра Қазақстан композиторлар одағының атынан Әбілхан Қастеевтің 60 жылдық мерейтойына сыйға тартылған. Бұл үй негізі өнеріміз бен мәдени өмірімізде өзінше орны бар, қадірлі де қасиетті қара шаңырақ. Бұл үйде Әбілхан атамыз 15 жылға жуық отбасымен тұрып, қарапайым адам бейбақын көрген шаңырақ. Әбілхан атамыздың бұл мұражайы 5 бөлмеден тұрады. Бұл бөлме атамыздың ұлдарының бөлмесі болған. Бұл бөлмеде Әбілхан атамыздың шығармашылығындағы ең алғашқы туындылары сақталған. Әбілхан Қастеев қара шаңырақта 6 ұл, 2 қызынан бөлек туысының баласын қамқорлығын алып 9 бала тәрбиелеген. Жұбайы Сақып Жамал мінезі жұмсақ, қонақжай, жайдарлы жан болғанын айтып қалды театр суретшісі Еркін Нұрасхан. Бір қызығы, Алматыға табан тіреген кез келген өнер иесі бұл үйдің табалдырығын аттамай кетпейтін болған. Өзінің кейінгі суретшілерінің бәрі осында болған. Бірақ Сахира Маманова, Үкі Әжиев, Хакімжан Наурызбаев, анау кинооператор Ескендір Тынышбаев жиі қонақ болған. Әншілерден Жамал Омарова, Нұрғиса Тілендиев. Осы өнерге жақын мына Әбілхан ағаның суреттерін, өнерін сыйлаған, талантын сыйлаған көп адамдар осында болып тұрған. Анау елден келген, өзінің ауылдарынан келген адамдар оқуға бала түсіруге келе ме, дәрігерге қаралуға келе ме, сәлем берем деп келе ме, осы үйде қонақ болып жатқан. Ана аулада мына үйге сыймағандарды аулада шатыр тігіп, кигіз үй тігіп, сонда жатады екен ол кісілер. Суретшінің қолшатыры, ескі теледидары, патефоны, радиосы бәрі-бәрі қаз қалпында сақтаулы тұр. Тарихи тұлғылардан қалған жәдігерлерді өткеннен бүгінге, бүгіннен болашаққа жеткізу сіз бен біздің қастерлі міндетіміз. Оларды дәріптеп, сақтау да болашақ ұрпақтың мойнындағы іс екенін естен шығармаған абзал. Тойгүл Нұржанқызы, Ернұр Айдарбек, Жаңа күн.